Жұлдыз жорамал. Армысыз, тыңдарман! Назарларыңызға бүгін 5 ақпанға арналған жұлдыз жорамалын ұсынамыз. Тоқты. Егер сіз біреудің үстінен билік етемін деп ойласаңыз, оны өз бұйрығыңыздан асыра орындамаңыз. Басқалардың алдында көп сөйлемеңіз, әсіресе өзгелер жайында. Торпақ. Елдің барлығына түкіруге деген құштарлық оянады, бірақ бұл қазір сізге қажет емес. Кешкі серуендеуге бармаңыз, жағымсыз таныстық болуы мүмкін. Егіздер. Егіздер, жақын адамыңызбен қиын әңгіме бастауға тырысыңыз. Бүгін тыңдауға және мәселені сіздің пайдаңызға шешуге барлық мүмкіндіктер бар. Стихиялық шешім — бұл егіздердің сәттілігінің бүгінгі кілті. Басқалармен дауласудан аулақ болыңыз, қақтығыстар алынып тасталмайды. Шаян. Бүгін тыңдаушы позициясын ұстануға тырысыңыз. Сонда сіз сұхбаттасушыны қуантасыз, ал сіз өзіңіз көптеген жаңа және қызықты нәрселерді білесіз. Арыстан. Арыстандар бүгінде жағымсыз әзілмен байланысты ыңғайсыз сәтте қалуы мүмкін. Мүмкіндік болса, ұйықтап, тынығып алыңыз. Бикеш. Бүгінде бикештің харизмасы барынша жұмыс істейді. Бір нәрсені өзгертудің қажеті жоқ, бәрі әзірге өз орнында тұрсын. Ешқандай кештер мен басқосулар ұйымдастырудың қажеті жоқ. Таразы. Бүгін таразылар азғындық жасауға азғырылуы мүмкін. Ол ешкімді жақсылыққа апармайды және сіз қазылған шұңқырда қаласыз. Сары шаян. Бала асырап алу туралы көптен бері ойланып жүрсеңіз, бүгін осы тақырыпты көтеруге қолайлы күн. Бәрі жүзеге асырылады. Осы дүниеге пайдалы нәрсе жасауға тырысыңыз, сонда сізге ләззат сыйлайды. Мерген. Жаңа жобаларды бастау үшін жақсы уақыт, әсіресе сіз ақылды және сенімді серіктестің қолдауына жүгінген болсаңыз. Тау ешкі. Шығармашылық жұмыспен немесе қолөнермен айналысыңыз. Бұл сізге үйлесімділік сезімін сыйлайды. Бәрін ұстап алуға тырыспаңыз, сізге қосымша қиындықтар қажет емес. Су құйғыш. Қосымша табыс таба аласыз. Өзіне деген сенімділік суқұйғышқа кез келген тапсырманы жеңуге көмектеседі. Балықтар. Бүгін сізге қайырымдылық акциясын жасауға мүмкіндік береді. Балықтар үшін маңызды мәселелерді шешуге қолайлы күн. 5 ақпанға арналған жұлдыз жорамалымыз осындай. Жұлдыздарыңыз жарық болсын! Жұлдыз жорамал.